Елімізде монополист компания мұнай тасымалдауға тарифті 30 есе жоғар белгілеген. Бұл туралы премьер-министрдің төрағалығымен өткен экономиканы демонополизациялау жөніндегі комиссияның отырысында айтылды. Кеңесте кен орындарының бірінен шикізат өңдеу үшін битум зауытына жіберілетін жеке компанияның қызметі қаралды. Мекеме ел бойынша қара алтынды баламалы жолмен жеткізетін жалғыз кәсіпорын саналады. Соны пайдаланып, компания өзінің монополиялық жағдайын асыра қолданған. Бұл ретте Әлихан Смайылов жауаптарға белгіленген бағаның негізділігіне талдау жасауды тапсырды. Ұлттық экономика министрлігіне табиғи монополияларды реттеу комитеті арқылы қажетті шаралар қабылдау қажеттігін айтты. Отырысқа қатысушылар мұнай өндіру мен тасымалдау, денсаулық сақтау және теміржол инфрақұрылымын пайдалану салаларында монополияға қарсы шаралар қабылдау мәселелерін талқылады. Талқылау қорытындысына сәйкес өкілетті мемлекеттік органдарға белгіленген бағалардың негізділігіне талдау жасау және қажетті шаралар қабылдау тапсырылды.